Жаздың соңғы күндері еді. Баянауылдың етегіндегі шағын ауыл баяу ғана тынық шозағына енген. Күндізгі қарбалас басылып, әр үйдің шамы біртіндеп сөне бастаған. Ауыл сыртындағы иттердің анда-санда үргені ғана тыныштықты бұзып қояды. Айгүл үйдің ас бөлмесінде қысқа қам жасап жүреді. Биыл алма да, қарақат та мол шыққан. Қысқа тосап қайнатып, банкалардың қақпағын жауып жатқан. Бірақ қолы жұмыс істегенмен, көңілі анасының бөлмесінде болатын. Соңғы бір аптада Күлзия әже қатты әлсіреп кеткен. Дәрігерде үміт аз екенін ашық айтқан. Айгүл пештің астындағы отты бәсеңдетіп, қолын сүртіп анасының бөлмесіне кірді. Күлзия әже көзін жұмып жатыр екен. Тынысы ауыр. Кеудесі әр дем алған сайын зорға көтеріліп түседі. Айгүл ақырым қасына отырып, маңдайынан сипады. Сол сәтте әже көзін ашты. Айгүлім? Иә, мама. Сағат қанша болды? Түнгі 11-ге таяп қалды. Әже үнсіз төбеге қарап жатты. Бір кезде жанарын қызына бұрып. Ерлан, келген жоқ па деді. Айгүлдің жүрегі шым ете түсті. Бұл сұрақты анасы соңғы бір жылда күнде қоятын. Жоқ, мама. Күлзия әже ауыр күрсінді. Келер. Әйтеуір бір келер. Айгүл ештеңе демеді. Өйткені өзі де сол үмітпен өмір сүріп жүрген. Бір жылдан астам уақыт бұрын бәрі өзгеріп кеткен. Күлзия әже осы ескиді Айгүлдің атына рәсімдеп бергеннен кейін Ерлан өкпелеп кеткен. Негізі Ерлан емес, Жанар. Ерланның әйелі. Содан бері ағалы қарындастың арасына көзге көрінбейтін қамал тұрғызылды. Айгүл қанша рет ағасының үйіне барды. Телефон соқты, хабар жіберді. Бірақ бәрінде қарсы алдынан Жанар шықты. Бізді мазаламаңдар. Сендердікі болды ғой. Енді өз күніңді өзің көр. Күлзия әже ешқашан келінін жамандаған емес, қайта. Баламды кінәлама. Ерланның жүрегі жаман емес дейтін. Бірақ бүгін ана жүрегі соңғы рет ұлын аңсады. Әже әлсіз саусағымен қызының қолын ұстады. Айгүл? Ерланды бір көрсарсем? Осы сөзді айтқанда даусы үзіліп кетті. Айгүл көз жасын білдірмеуге тырысты. Әкелемін, мама. Қазір барып әкелемін. Күлзия әженің жанарына әлсіз үміт ұялады. Келсе, болды. Айгүл сыртқа шықты. Көрші Мәриям апаның есігін қақты. Апа? Не болды, қызым? Мен Ерланды шақырып келейін. Сіз ананың жанында болып тұрасыз ба? Мәриям апа еш ойланбастан орамалын тартып байлады. Бар кеттім. Алла оңдасын. Айгүл ауылдың екінші шетіндегі ағасының үйіне қарай асықты. Қараңғы көшемен жүгіріп келеді. Іштей бір ғана тілек. Үлгерсем екен. Ерланның үйі алыстан мен мұндалап тұр. 2 қабатты еңселі үй. Қақпасы биік. Терезелерінің бәрі қараңғы. Айгүл қақпаны ақырын ашып, есік алдына келді. Алғашында жай ғана қақты. Ешкім шықпады. Екінші рет қаттырақ қақты. Үшінші рет қаққанда үйдің ішінде аяқ дыбыс естілді. Айгүлдің жүрегі жарыла жаздады. Бірақ есікті Ерлан емес, Жанар ашты. Саған не керек? Жанар, Ерланды оятшы. Не болды? Ананның жағдайы өте ауыр. Соңғы рет Ерланды шақырып жатыр. Жанардың қабағы бірден түйілді. Түн ішінде ме? Өтінемін. Ертең барсын. Ертең кеш болады. Маған бәрібір. Айгүл алғаш рет келініне тіке қарады. Сен де біреудің қызысың. Анаң осындай жағдайда Жанар сөзін бөліп жіберді. Менің анам үйін бөтенге бермейді. Айгүл үнсіз қалды. Ерланды шақыршы. Жоқ. 1 минутқа ғана. Жоқ дедім. Осы кезде үйдің ішінде біреу жөтелгендей болды. Айгүл жалт қарады. Ерлан! Жанар дереу есікті денесімен жауып қалды. Ұйықтап жатыр. Ол білсін. Білуінің қажеті жоқ. Жанар, кет бұл жерден. Анасы өлейін деп жатыр.
Иді алған адам қарасын. Бұл сөз Айгүлдің жүрегіне қанжардай қадалды. Бірақ ол дауласқан жоқ, жай ғана. Ертең кеш болады, деді. Өздеріне ғана кеш болады. Жанар тарс жауып есікті іштен іліп алды. Айгүл біраз уақыт қақпа алдында қимылсыз тұрды. Сосын артына бұрылып, үйіне қарай жүгірді. Жүрегі бір жамандықты сезгендей алып ұшып келеді. Қақпаға жақындай бергенде-ақ әйелдердің жоқтау дауысы естілді. Аяғы өздігінен тоқтап қалды. Үйдің ауласы лық толы адам. Мәриям апа қашсырсыз жүріп келе жатыр. Жүзіне қараған сәтте-ақ Айгүл бәрін түсінді. Айгүлдің құлағына жеткен жоқтау үні аяғын жерге жабыстырып тастағандай болды. Жоқ, үлгердің ғой. Үлгеруім керек еді. Ол аулаға қалай кіргенін өзі де аңғармады. Үйдің ішіне енген сәтте көзінен жас парлап кетті. Көзия әже ақ кебінге оралып төрде үнсіз жатыр. Жүзі сондай тыныш. Бейне біраз ғана көз іліп алғандай. Айгүл анасының қасына тізерлей отырып, мұздап қалған қолын екі алақанның арасына қысты. Кешірші мама, ағамды алып келе алмадым. Жауап болған жоқ. Тек бөлме ішін әйелдердің күбірлеген дұғасы ғана толтырып тұрды. Мәриям апа ақырын келіп, Айгүлдің иығына қолын қойды. Қызым, өзіңді қинама. Анаң соңғы деміне дейін Ерланды жаман атамады. Айгүл үнсіз жылады. Таң ата ауыл қаралы хабарды түгел естіді. Ер адамдар қабір қазуға кетті. Әйелдер қазан көтеріп, жаназаға дайындала бастады. Қазақтың қаралы үйіндегі тіршілік басталғанмен ешкімнің даусы көтерілмейді. Бәрі сыбырлап сөйлейді. Бәрі марқұмға деген құрметпен жүреді. Осы кезде Ерланның үйінде өмір бұрынғыша жалғасып жатқан. Жанар ерте тұрып шай қамдап жүрді. Кешегі түнгі оқиғаны мүлде болмағандай ұмытуға тырысқан. Ерлан сыртқа шығып, ауладағы су құбырына барып беті қолын жуды. Сол кезде көшемен асығыс өтіп бара жатқан көршісі Байкен тоқтай қалды. Ей, Ерлан! Я? Естімедің бе? Нені? Байкеннің жүзі өзгеріп кетті. Апаң, түнде қайтыс болыпты. Ерланның қолындағы сүлгі жерге түсіп кетті. Не дедің? Таң ата бәріміз барып келдік. Айгүл түнде сені шақырыпты дейді. Ерлан жалт бұрылып үйге қарады. Жанар есік алдында тұр екен. Көздері түйісіп қалды. Жанар, Айгүл келді ме түнде? Жанар бір сәт бөгеліп қалды. Келді. Неге айтпадың? Сен шаршап келгенсің. Анаң күнде ауырады ғой деп ойладым. Ерланның жүзі қуарып кетті. Ол не деді? Апаң шақырып жатыр деді. Сен мені оятпадың ба? Жанар үнсіз қалды. Осы үнсіздік бәрінен ауыр еді. Ерлан ештеңе деместен үйге кіріп, үстіне алғашқы ілінген көйлегін киді. Көліктің кілтін іздемеді, жаяу жүгіріп кетті. Ауылдың адамдары оны алыстан көрді. Бірақ ешкім амандасқан жоқ. Ешкім тоқтатпады. Тек үнсіз қарап тұрды. Сол үнсіздік Ерланға мың қарғыстан ауыр тиді. Ол анасының үйіне жеткенде қақпа айқара ашық тұр екен. Аула адамға лық толы. Ер адамдар орын босатып, үнсіз жол берді. Ерлан үйге кірді. Төрдегі ақ кебінді көрген сәтте аяғы қалтырап кетті. Баяу ғана жақындады. Күлзия әженің жүзіне ұзақ қарады. Кеше ғана сөйлеп жүрген анасы. Енді үнсіз. Енді ешқашан балам деп шақырмайды. Ерлан тізерлеп отырып қалды. Апа, даусы шықпай қалды. Көзінен жас ыршып кетті. Өмірінде бірінші рет өзін соншалық дәрменсіз сезінді. Сол кезде Айгүл үнсіз келіп, оның жанына тоқтады. Қолында сарғайған конверт бар еді. Мұны мама саған қалдырды. Ерлан конвертке ұзақ қарады. Бұрышына өз анасының таныс қолтаңбасымен бір-ақ сөз жазылыпты. Ұлым Ерланға. Ерланның саусақтары дірілдеп кетті. Ол хатты кеудесіне қысты. Бірақ ашуға батылы жетпеді. Қаралы үйдің іші бұрынғыдан да тына қалған.
Тек Құран оқып отырған қарияның қоңыр үні ғана естіледі. Ерлан қолындағы сарғайған конвертке қайта-қайта қарай берді. Анасының жазуын бірден таныды. Осы жазуды бала күнінен қанша рет көріп еді. Мектепке бара жатқанда қалтасына салып жіберетін хаттар. Әскерде жүргенде келген сағынышқа та толы хаттар. Бірақ бұл жолғы хаттың салмағы мүлде бөлек еді. Бұл анасының соңғы сөзі. Айгүл ағасына жай ғана қарап тұрды. Аш, мама соны қалады. Ерлан үнсіз басын шайқады. Әзір емес. Ол хатты кеудесіне қысып сыртқа шықты. Ауылдағы ескі алма ағашының түбінде Серік үнсіз отыр екен. Басы салбырап кеткен. Ерлан баяу қасына келді. Серік. Бала басын көтерді. Көзі ісіп кеткен. Нағашы. Екеуі де әрі қарай сөйлей алмады. Бірнеше секунд үнсіздік орнады. Кенет Серік сыбырлап, әжем сізді күтті. Ерланның жүрегі шым ете қалды. Күнде күтті. Кешке қарай маған қақпаға қарап келші, Ерлан келіп қалған жоқ па дейтін. Ерлан көзін жұмды. Әр сөз жүрегіне шоқ болып түсіп жатты. Кеше де сізді күтті. Соңғы сөзі де. Бала әрі қарай айта алмады. Жылап жіберді. Ерлан оны құшағына қысты. Өзі де көз жасына ие бола алмады. Осы кезде аулаға Сапарата кіріп келді. Ауылдың ең сыйлы ақсақалдарының бірі. Ерланды көріп тоқтады. Балам? Ерлан орнынан тұрды. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Сапарата біраз үнсіз тұрды. Сосын жай ғана. Анаң жақсы адам еді. Өте жақсы адам еді. Ерлан басын төмен салды. Білесің бе? Анаң соңғы күндері бір ауыз жаман сөз айтпады. Тек балам келер деп күтті. Ерланның ерні дірілдеп кетті. Мен кешігіп қалдым. Сапарата ауыр күрсінді. Кейбір кешігудің өтеуі болмайды, қарағым. Бірақ қалған өмірінді түзетуге болады. Осы сөз Ерланның көкірегіне шегедей қағылды. Түс ауа жаназаға келетін адамдар көбейе бастады. Ауылдың әр түкпірінен ағайын жиналып жатты. Ерлан ешкіммен сөйлеспеді. Бір бұрышта үнсіз отырды. Жанар болса балаларын ертіп қаралы үйге келді. Басындағы қара орамалын түсеп, жұртқа қайғылы кейіп танытқан болды. Бірақ ауыл әйелдерінің көзқарасы мүлде басқа еді. Бір-біріне ештеңе демесе де, кешегі түнде болған оқиға таң атқанша бүкіл ауылға тарап кеткен. Жанар мұны сезіп тұрды. Өзін жайсыз сезінді. Айгүл оларды қарсы алды. Келіңіздер, даусында реніш жоқ. Тек шаршағандық бар. Айнұр жүгіріп барып әжесінің табытына гүл қойды. Көзіне жас алып, әже, деп сыбырлады. Ал Данияр Серіктің қасына келіп үнсіз тұрды. Екеуі бұрынғыдай амандаспады. Тек иықтары тиісті. Балалардың үнсіздігі үлкендердің айқайынан да ауыр еді. Күн еңкейе бастағанда қаралы үй бір сәтке саябырлады. Айгүл ағасына жақындады. Ерлан? Ерлан? Мама хатты ешкімнің көзінше оқыма деді. Жалғыз қалғанда оқысын деді. Ерлан үнсіз бас изеді. Конвертті қалтасына салды. Ол анасының бөлмесіне қарай баяу жүрді. Бөлме сол күйі қалыпты. Төсектің жанындағы үстелде көзілдіргі тұр. Дәрілері жатыр. Көк түсті сүйікті кесесі жартылай шаймен әлі орнында. Бәрі дәл кеше ғана болғандай. Ерлан төсектің шетіне отырып қалтасынан конвертті шығарды. Терең дем алды. Дірілдеген қолымен мөрленген шетін ақырын ашты. Бірақ дәл сол сәтте конверттің ішінен бір зат жерге сусып түсті. Ерлан таңырқай төмен қарады. Бұл жай ғана хат емес еді. Ерлан еңкейіп жерге түскен затты алды. Бұл анасының атына ашылған ескі жинақ кітапшасы екен. Оның арасына бүктелген бір жапырақ қағаз қысылып қалыпты. Ерлан алдымен хатты ашты. Анасының таныс жазуы көзге оттай басылды. Құлыным Ерлан. Егер осы хатты оқып отырсаң, демек мен бұл дүниеде жоқпын.
Бұл хатты жазу маған оңай болған жоқ. Бірақ айта алмай кеткен сөздерімді қағазға түсірмесем, жаным тынышталмайтынын сездім. Ерланның тынысы тарылып кетті. Балам, ең әуелі сенен кешірім сұраймын. Ана болған соң екі баламды да тең көрдім. Бірақ тағдырларын тең болмады. Сенің арқанда әкеңнен қалған қаладағы үй қалды. Ол үйді сатқанда мен де, Айгүл де бір ауыз қарсы болған жоқпыз. Қуандық. Баламның бағы ашылды дедік. Ал Айгүлдің қолында ештеңе болған жоқ. Сондықтан осы ескі үйді оған қалдырдым. Бұл сені кемсіту емес. Қызыма қорған болсын деген ана жүрегінің шешімі еді. Ерлан көзін жұмып алды. Жанардың айтқан сөздері құлағына келе берді. Анаң сен емес, қарындасыңды жақсы көреді. Сені мұрадан айырды. Сен бұл үйде бөтенсің. Осы сөздердің бәріне сеніп келгеніне іші өртеніп барады. Хат әрі қарай жалғасыпты. Балам, сен ренжігеннен кейін күнде жолға қарап отырдым. Қақпа сықыр етсе болды. Ерлан келді, деп орнынан тұратынмын. Айгүл үндемейтін. Бірақ оның да жүрегі қан жылады. Сен келмеген сайын екеуміз де үнсіз жылайтынбыз. Ерлан хатты ұстап отырған қолын түсіріп жіберді. Көз жасы хаттың бетіне тамшылай бастады. Бөлмеге дәл сол кезде Айгүл кірді. Есікті жай ғана жапты. Ерлан көз жасын сүртуге де үлгермеді. Айгүл ештеңе сұрамады. Тек анасының бос төсегіне ұзақ қарап тұрды. Соңғы күндері мама осы хатты жастығының астына жасырып жүрді, деді ақырын. Ерлан үнсіз тыңдап отыр. Күнде алып шығып оқитын. Кейде қайта жазатын. Кейде жыртып тастамақ болатын. Ерланға ауыр тиіп кетпесін деп қорқатын. Ерлан басын көтерді. Сен бәрін білдің бе? Жоқ. Мама маған оқытқан жоқ. Бұл хатты ұлымның өзінен басқа ешкім оқымайды дейтін. Екеуі де үнсіз қалды. Сол үнсіздікті сырттағы жоқтау үні бұзды. Ауыл әйелдері Күлзия әжені жоқтап отыр екен. Қос құлынын тең көрген Күлзия-ай, бір ұлын күтіп өткен Күлзия-ай. Жоқтаудың әр сөзі Ерланның жүрегін тіліп өтті. Ол қайтадан хатқа көз жүгіртті. Хаттың соңғы бетіне келгенде жүрегі тоқтап қалғандай болды. Балам, сенен тағы бір өтінішім бар. Егер мен кеткен соң бір күні Талғат ауылға қайта келсе, оны тыңда. Өйткені сен білмейтін шындық бар. Ерланның қабағы түйілді. Талғат? Айгүлді селк ете қалды. Мама, саған Талғат туралы да жазыпты ма? Ерлан үнсіз басын изеді. Хаттың ең соңында тағы бір сөйлем тұр екен. Шындықты Мәриям апа біледі. Ерлан мен Айгүл бір-біріне таңырқай қарады. Осы уақытқа дейін ешкім айтпаған қандай шындық болуы мүмкін? Ерлан хатты ақырын бүктеп тізесіне қойды. Бөлменің іші тымырсық тартып кеткендей. Күлзия әженің иісі әлде сезіледі. Төсек басындағы көк шынаяқта жарты кеседей салқындаған шай тұр. Ерлан орнынан тұрып терезені ашты. Сырттан күзге ауған жаздың жылы самалы кірді. Бірақ кеудесін қысып тұрған ауырлық басылар емес. Айгүл, деді ол жай ғана. Я? Мама, неге Талғатты хатында айтты? Айгүл бірден жауап бермеді. Жүзінен әлде бір ескі жараның сыздағаны байқалды. Ол әңгімені қозғамағанымызға көп болды. Бірақ енді қозғауға тура келеді. Айгүл терезеге қарап тұрды. Сен есімде ме? Талғат екеуің ажырамайтын едіңдер. Ерлан әлсіз жымиды. Я, бір мектепте оқыдық. Бірге балыққа баратынбыз. Бірге жылқы қайратынбыз. Кейін даусы үзіліп қалды. Кейін ол жоғалып кетті. Айгүл баяу басын шайқады. Жоғалып кеткен жоқ. Кетті. Ешкімге ештеңе айтпай. Маған да бөлмеде үнсіздік орнады. Сәлден соң Айгүл сөзін жалғады. Сол кеткеннен қайтып оралмады. Бір ғана хатта жазбады. Мен оны күтіп жүрдім. Бір ай, бір жыл. Кейін күтуді қойдым. Ерлан қарындасына алғаш рет мұқият қарады. Осы уақытқа дейін оның ішіндегі мұңды байқамаған екен. Ал Серік?
Айгүлдің көзіне жас келді. Серік дүниеге келгенде мама ғана жанымнан табылды. Елдің бәрі сөз айтты. Бірақ мама ешкімге жауап қатпады. Қызымның маңдайына жазылғаны осы болса, бірге көтереміз дейтін. Ерлан үнсіз отыр. Ол кезде өзі де жас болатын. Үйленіп, өз тұрмысымен кеткен. Қарындасының қандай күн кешкенін білмепті. Сол сәтте есік жай ашылды. Мәриям апа кіріп келді. Балалар, аздап сөйлесіп алайықшы. Екеуі орнынан тұрды. Мәриям апа Күлзия әженің төсегіне бір қарап алды. Сосын ауыр күрсінді. Күлзия маған мен кеткен соң ғана айт, деп аманаттап еді. Ерлан елең ете қалды. Не айт деді? Мәриям апа біраз үнсіз отырды. Жанар, сендердің араларына от салған алғашқы күннен бастап, Күлзия бәрін сезді. Ерланның қабағы түйілді. Нені сезді? Сенің үйге келмей қашалуыңды. Телефон соқпауыңды. Айгүлдің әр барған сайын жылап қайтатынын. Бәрін білді. Бірақ бір ауыз жаман сөз айтпады. Ерлан орнынан тұрып кетті. Сонда мама бәрін білген бе? Білген. Бірақ баламның отбасын менің кесірімнен бұзбасын деп үндемеді. Ерлан екі қолмен басын қысып отырды. Жоқ. Бұл мүмкін емес. Мәриям апа сәл кідіріп барып, бұл әлі бәрі емес, Ерлан. Ең ауыр алда. Жанардың Талғатқа да қатысы бар. Айгүл мен Ерлан бірдей селк етіп, Мәриям апаға қарады. Не айттыңыз? Мәриям апаның даусы баяу шықты. Талғат ауылдан өз еркімен кеткен жоқ. Оны кетуге мәжбүр еткен адам болған. Ерланның жүрегі зу ете қалды. Кім? Мәриям апа жауап бермеді. Тек Ерланның көзіне тік қарап. Егер шындықты білгің келсе, ертең жаназадан кейін маған жалғыз өзің кел. Сонда бәрін айтам. Ерлан үнсіз басын изеді. Ал сыртта жаназаға келген адамдардың қарасы әлде көбейіп жатқан еді. Ешкім бұл қаралы үйдің ішінде енді ғана ашыла бастаған құпияның бір әулеттің тағдырын түбегейлі өзгертетінін білмейтін. Таң жаңа ғана атып келе жатқан. Ауыл үстін үнсіздік басқанымен, Күлзия әженің үйінің ауласы ерте оянды. Ер адамдар аулаға қатар-қатар көлік қойып, жаназаға дайындалып жүр. Әйелдер дастарқан шаңқаммен әлек. Бірақ ешкімнің жүзінде күлкі жоқ. Ерлан түнімен көз ілмеді. Анасының хаты санасынан кетпей қойды. Мен кеткен соң Талғат келсе, тыңда. Шындықты Мәриям апа біледі. Ол бір сәтке де тыныш отыра алмады. Имам келіп, жаназа уақытының болғанын айтты. Ауыл адамдары сап түзеп, аулаға жинала бастады. Ерлан анасының табытының жанына келді. Қолын ақ матаның үстіне қойды. Даусы дірілдеп шықты. Апа, кешір мені. Бір рет болса да келуің керек еді. Бір рет құшағына басуың керек еді. Жауап жоқ. Тек көз жасы ақ матаның бетіне тамып жатты. Осы кезде Сапар ата Ерланның иығына қолын қойды. Балам, өлген адамға жылағаннан пайда жоқ. Оның аманатын орында. Ерлан үнсіз басын изеді. Жаназа намаз оқылды. Ауылдың үлкен кішісі Күлзия әжемен қоштасты. Табытты көтеретін сәт келгенде Ерлан бірінші болып алға шықты. Онымен бірге 4 ауылдасы иықтарын тіреді. Табыт қозғалған кезде Айгүлдің жүрегі шыдамай, «Мама!» деп еңіреп жіберді. Жаназаға келгендердің бәрінің көзіне жас келді. Серік анасының қолынан ұстап тұр. Ал Айнұр мен Данияр алғаш рет өлімнің қандай ауыр екенін түсінгендей үнсіз жылады. Зират ауыл сыртындағы төбешіктің басында орналасқан. Күлзия әжені өз әке-шешесінің жанына жерледі. Топырақ салу басталды. Ерлан күректі қолына алды. Бір уыс топырақты қабірге тастап тұрып, Алла алдынан жарылқасын деді. Даусы қарлығып шықты. Кенет арт жақтан бір әйелдің айқайлаған даусы естілді. Тоқтаңдар! Жиналған жұрт жалт бұрылды. Шаңға көміліп бір ескі Нива келіп тоқтады. Көліктен ұзын бойлы, күнге тотыққан ер адам түсті. Бет әлпеті шашаңқа. Шашына ақ кіре бастапты. Ол қабірге қарап қатып қалды. Ерланның жүрегі зу ете қалды.
Талғат? Айгүлдің қолындағы орамалы жерге түсіп кетті. Талғат? Ауыл адамдары бір-біріне қарап күбірлей бастады. Келіпті. 20 жылдан кейін. Ақыры келіпті. Талғат ешкімге қарамады. Баяу ғана қабірге жақындап келді. Тізерлей отырып, топырақты алақанына алды. Көзінен жас тамып жатты. Кешіріңіз апа. Мен кешігіп қалдым. Ол орнынан тұрды да тура Ерланға қарады. Екеуі бірнеше секунд үнсіз тұрды. Сосын Талғат қалтасынан ескі сарғайған конверт шығарды. Ерлан, мұны сенің анаң маған 20 жыл бұрын берген. Уақыты келгенде ғана Ерланға бересің деген. Ерланның көзі шарасынан шыға жаздады. Не? Талғат ауыр күрсінді. Сен білмейтін шындық көп. Бірақ ең алдымен ол жанарын Жанарға тікті. Жанардың өңі әп-сәтте бозарып кетті. Бәрі осы әйелден басталған. Зират іші бір сәтте өлі тыныштыққа бөленді. Зират ішін ауыр үнсіздік басты. Талғаттың бәрі осы әйелден басталған деген сөзі жиналған жұрттың бәрін елең еткізді. Жанар бір қадам артқа шегінді. Не айтып тұрсың? Талғат көзін тайдырмады. Шындықты. Ерлан екеуінің ортасына келді. Талғат, анық сөйле. Жұрттың бәрінің көзінше емес, деді Жанар асығып. Жоқ, дәл осы жерде айтамын, деді Талғат. Күлзия апаның аруағының алдында өтіріп айтпаймын. Жиналғандар үнсіз тыңдап тұр. Сапар ата да жақындап келді. Айта бер, балам. Талғат терең тыныс алды. 20 жыл бұрын мен Айгүлге сөз салдым. Айгүл басын төмен түсірді. Тойдың қамын да бастап қойғамыз. Бірақ бір күні Жанар мені өзі іздеп келді. Жанардың жүзі күрт өзгерді. Өтірік. Әлі ештеңе айтқан жоқпын, деді Талғат. Тыңдап ал. Ол кезде Жанар Ерланмен жаңа ғана танысып жүрген. Маған Айгүлдің өткенін білесің бе, деді. Мен түсінбедім. Сонда ол саған адал емес. Басқа жігіті бар. Саған жай ғана тұрмысқа шыққысы келеді, деді. Айгүл көз жасын сүртті. Мен сенбедім. Бірақ ол дәлел көрсетемін, деді. Ерлан үнсіз тыңдап тұр. Жүрегі тарсылдап соғып кеткен. Бірнеше күннен кейін Жанар маған хат әкелді. Хаттың астында Айгүлдің аты тұр екен. Мен сені сүймеймін. Мені енді іздеме. Мен сеніп қалдым. Айгүл селк етіп. Мен ондай хат жазған емеспін. Қазір соны білемін, деді Талғат. Бірақ ол кезде жас едім. Ашумен ауылдан кетіп қалдым. Ерлан баяу Жанарға бұрылды. Бұл рас па? Жанар бірден жауап бермеді. Жауап бер, деді Ерланның даусы алғаш рет қатқыл шығып. Мен тек... Сен не? Жанардың көзіне жас келді. Мен сені сүйдім. Сені жоғалтқым келмеді. Сондықтан ол сөйлемін аяқтай алмады. Бірақ бәрі түсінікті еді. Айгүлдің бүкіл денесі қалтырап кетті. Сонда... Сен менің өмірімді өз қолыңмен бұздың ба? Жанар үнсіз жылады. Бұл үнсіздік оның мойындауы еді. Талғат қалтасынан ескі қағаз шығарды. Мен қалаға кеткеннен кейін 1 жылдан соң Күлзия апа өзіме келді. Сол кезде бәрін білді. Хатты Айгүл емес, Жанар жазғанын анықтады. Кешірім сұрады. Бірақ мен ол кезде кеш екенін айттым. Өйткені мен басқа қалаға көшіп кеткен едім. Айгүл көзін жұмып жіберді. Мама, маған ештеңе айтпады. Айтпады, деді Талғат. Қызынның жарасын қайта тырнағым келмейді, деді. Содан бері осы құпияны ішіне сақтап жүрді. Ерлан өзін қоярға жер таппады. Бір кезде Жанарға қарап, тағы не жасырдың? Жанар басын шайқады. Басқа ештеңе жоқ. Осы кезде Мәриям апа алға шықты. Жоқ, келін. Бар. Ең ауыры әлі айтылған жоқ. Ерлан жалт бұрылды. Қандай шындық? Мәриям апаның жанары мұңға толды. Сенің анаң екеуміз осы күннен қатты қорықтық. Өйткені сенің әкеңнің өлімі жай ғана жол апаты емес еді. Ерланның жүзі бозарып кетті. Не?
Әкемнің өліміне де қатысы бар ма? Мәриям апа үнсіз басын изеді. Мәриям апаның соңғы сөзі бәрін есеңгіретіп тастады. Әкеңнің өлімі жай ғана жол апаты емес еді. Ерланның өңі қуарып кетті. Апа, не айтып тұрсыз? Мәриям апа жан-жағына қарады. Зиратта тұрған жұрттың бәрі үнсіз. Бірақ мұндай әңгіменің қабір басында жалғасуы дұрыс емес екенін Сапар ата бірден түсінді. Болды, деді ол. Марқұмның басында дау айтылмайды. Қалғанын үйге барып сөйлесіңдер. Жұрт үнсіз тарай бастады. Ал Ерланның ойы бір ғана сұраққа тірелді. Әкем туралы қандай шындық? Қаралы ас беріліп жатқанда Ерланның тамағынан ас өтпеді. Жанар бір бұрышта үнсіз отыр. Ауыл әйелдері бұрынғыдай оған жақындамай қойды. Әркім өзара күбірлесіп жатқанмен, ешкім бетіне ештеңе айтпады. Бірақ сол үнсіздік Жанарға бәрінен ауыр тиді. Ас аяқталған соң Ерлан, Айгүл, Талғат және Мәриям апа үйдің артындағы шағын қораның жанына шықты. Бұл жерге ешкім келмейтін. Мәриям апа терең күрсінді. Сендердің әкелерін Нұрлан жақсы адам еді. Бірақ бір кемшілігі болды. Ашуына тез берілетін. Ерлан үнсіз тыңдап тұр. Сол күні ауданнан қайтып келе жатқан. Кешке қарай жаңбыр жауып тұрған. Жол тайғақ еді. Ресми қағазда көлік аударылып қайтыс болды деп жазылды. Ерлан басын изеді. Бізге де солай айтылған. Иә. Бірақ сол күні оның көлікке мінер алдында біреумен қатты ұрысқанын кейін білдік. Кіммен? Мәриям апа бір сәтін үндемеді. Жанардың әкесімен. Жанардың көзі шаразынан шыға жаздады. Жоқ. Оны қайдан шығардыңыз? Шығарған жоқпын. Көрген адам бар. Талғат сөзге араласты. Мен көрдім. Бәрі оған қарады. Ол кезде мен ауданға мал дәрісін алуға барғанмын. Автобекет жанында Нұрлан аға мен Жанардың әкесі айқайласып тұрды. Бірақ не туралы екенін естімедім. Жанардың екі қолы қалтырай бастады. Әкемнің оған еш қатысы жоқ. Қатысы болса да, болмаса да, деді Мәриям апа. Содан кейін жарты сағат өтпей апат болды. Ерлан ойланып қалды. Сонда әкемді біреу өлтірді дегіңіз келе ме? Жоқ. Ондай сөз айтпаймын. Дәлел жоқ. Бірақ сол оқиғадан кейін Күзияның көңіліне күдік кірді. Ол күдікті ешкімге айтқан жоқ. Себебі отбасы тағы бүлінеді деп қорықты. Осы кезде Жанар орнынан атып тұрды. Жетеді. Әкем марқұм. Өзін қорғай алмайды. Оған жала жаппаңыздар. Ерлан алғаш рет әйеліне суық көзбен қарады. Ендеше сен жауап бер. Талғатқа жалған хат жазғаныңды мойындадың. Бізді анамнан алыстатқаныңды да мойындадың. Енді неге сонша қорқып тұрсың? Жанар үнсіз қалды. Ерланның бұл сұрағына жауап жоқ еді. Сол сәтте сырттан көлік даусы естілді. Аулаға аудандық пошта қызметінің көлігі кіріп келді. Орта жастағы пошташы әйел қолындағы қалың конвертті көтеріп, «Бұл үйде Күзия апаның балалары бар ма?» деп сұрады. Айгүл алға шықты. Біз. Әйел конвертті ұсынды. Мұны біз архивтен таптық. Күзия апа осыдан 6 ай бұрын қайтыс болғаннан кейін ғана балаларыма беріңдер деп арнайы өтініш жазып кеткен. Ерлан конвертті қолына алды. Сыртына анасының өз қолымен бір-ақ сөйлем жазылыпты. Мына хатты оқығаннан кейін ғана Жанар туралы шешім қабылдаңдар. Ерлан мен Айгүл бір-біріне үнсіз қарады. Бұл анасының соңғы аманат еді. Ерлан конвертті ұзақ ұстап тұрды. Қолдары тағы да дірілдеп кетті. Бұл анасының соңғы хаты екенін жүрегі сезіп тұр. Айгүл ақырын «Аш», деді. Ерлан конвертті ашып, ішіндегі бірнеше парақты алып шықты. Бірінші жолын оқыған сәтте-ақ тамағына өксік тығылды. Қымбатты балаларым, егер осы хатты оқып отырсаңдар, менің жаназамда өткен шығар. Енді сендерден өтінетін ең соңғы тілегім бар. Ешқашан кекпен өмір сүрмеңдер. Ерлан үнсіз оқып отыр. Иә, Жанар көп қателік жасады. Мен оны ерте білдім. Бірақ оның әрбір қателігінің түбінде қорқыныш жатқанын да көрдім. Ол сені жоғалтып алам деп қорықты. Қорыққан адам кейде үлкен күнәға барады. Ерлан еріксіз Жанарға қарап қойды. Жанар басын көтере алмады. Хат әрі қарай жалғасты.
Мен келінімді ақтап отырған жоқпын. Ол істеген іс үшін Алланың алдында да, сендердің алдарында да жауап береді. Бірақ мен кеткен соң, менің балаларым бір-біріне жау болып кетпесін. Айгүл үнсіз жылап отыр. Келесі бетте Күзе әже тағы бір сырды жазыпты. Ерлан, сен әкеңе қатты ұқсайсың. Мінезің де сондай. Ашу үстінде шешім қабылдама. Әкеңнің де ең үлкен қатесі сол болды. Ерланның жүрегі шым етті. Бұл сөз анасының тірі кезінде де талай айтқан өсиет еді. Егер Жанар шын көңілмен кешірім сұраса, тыңда. Кешіру немесе кешірмеу өз еркің. Бірақ алдымен тыңда. Хат осымен аяқталды. Ешкім сөйлемеді. Үйдің ішінде ауыр тыныштық орнады. Бір кезде Жанар орнынан баяу тұрды. Көздері ісіп кеткен. Даусы қарлығып шықты. Мен сөйлейін. Ерлан үнсіз қарап тұр. Айта бер. Жанар көз жасын сүртті. Иә, Талғатқа жалған хатты мен жаздым. Айгүлдің бақытын өз қолыммен бұздым. Айгүлдің жанары жасаурап кетті. Кейін Ерланды анасынан алыстаттым. Телефондарын көрсетпедім. Хаттарын жыртып тастадым. Ерлан селк ете қалды. Не дедің? Анаң бірнеше рет саған хат жазды. Мен бәрін өртеп жібердім. Ерлан үнсіз қатып қалды. Кейде сен жұмыста жүргенде Айгүл келетін. Ағаммен 5 минут сөйлесейінші дейтін. Мен үйде жоқ деп қайтаратынмын. Айгүл көз жасын тыя алмады. Сонда сен... Иә, бәрін мен істедім. Жанар еңкілдеп жылай бастады. Мен сендерді бір-бірінен айырдым. Бірақ уақыт өткен сайын өзім де тыныш өмір сүрмедім. Күнде қорқынышпен өмір сүрдім. Бір күні бәрі ашылады деп қорқтым. Ерлан орнынан баяу тұрды. Ол ешқашан әйеліне мұндай көзқараспен қарамаған еді. Сен мені анаммен қоштастырмадың. Соңғы тілегін орындауға мүмкіндік бермедің. Жанар басын төмен салды. Кешір. Кешір алмаймын. Бұл сөз үй ішін тіліп өтті. Ерлан есікке қарай беттеді. Сол кезде сырттан көлік тоқтаған дыбыс естілді. Аулаға полиция қызметінің көлігі кіріп келді. Учаскелік инспектор қолындағы көк папканы ұстап үйге кірді. Кеш жарық. Күлзе апаның балалары осында ма? Ерлан бұрылды. Иә. Инспектор папканы ашып. Бізге облыстық архивтен жаңа құжат келді. Ол 20 жыл бұрынғы жол апатына қатысты. Ерланның жүрегі зу ете қалды. Әкемнің ісі ме? Иә. Бұрын жоғалып кеткен бір куәгер табылды. Бөлме іші тағы да үнсіз қалды. Үй ішін тағы да үнсіздік басты. Учаскелік инспектор қолындағы көк папканы үстелге қойды. Бұл іс осыдан 22 жыл бұрын жабылған. Бірақ өткен аптада Павлодар облыстық архивінен жаңа құжат табылды. Ерлан жақындай түсті. Қандай құжат? Инспектор папканы ашты. Апат болған күні оқиға орнынан өтіп бара жатқан жүргізушінің түсініктемесі. Ол кезде бұл адам Ресейге көшіп кеткен екен. Жақында елге оралып, бұрын жауап бермеген үшін кешірім сұрап, куәлік қалдырған. Ерланның жүрегі атқақтап кетті. Не депті? Инспектор қағаздан оқи бастады. Жол жиегінде екі ер адамның дауласып тұрғанын көрдім. Бірі кейін қайтыс болған Нұрлан екенін суреттен тандым. Екіншісінің кім екенін білмедім. Біраз уақыттан соң Нұрлан көлігіне отырып кетіп қалды. Оның соңынан қара түсті жеңіл көлік жүрді. Бөлмеде отырғандардың бәрі бір-біріне қарады. Сонда, деді Ерлан. Әкемнің соңынан біреу барған ба? Куәгердің айтуы бойынша, иә. Бірақ оның соқтығыс болғанын көрмеген. Сондықтан қылмыстық іс қайта ашылмайды. Бұл тек бұрын белгісіз болған мәлімет. Ерлан ауыр дем алды. Жауап көбейген сайын сұрақ та көбейіп бара жатты. Инспектор кетіп қалған соң үйде тек төртеуі қалды. Ерлан үнсіз терезе алдында тұр. Талғат жайлап жанына келді. Ерлан, мен саған тағы бір нәрсе айтуым керек. Айта бер. Мен ауылдан кетер күні Күлзе апа маған бір ауыз сөз айтты. Қандай сөз?
Талғаттың жанары мұңайып кетті. Бір күні Ерлан бәрін түсінеді, бірақ мен ол күнді көрмейтін шығармын деді. Ерлан көзін жұмды. Анасының әр сөзі енді ғана жүрегіне жетіп жатқандай. Сол кезде сырттан балалардың күлкісі естілді. Айнұр, Данияр және Серік аулада отыр екен. Үшеуі үнсіз ескі фотоальбом қарап отыр. Ерлан сыртқа шықты. Не қарап отырсыңдар? Айнұр альбомда әкесіне ұсынды. Әке, мына суретке қараш. Суретте жас Күлзия әже, Нұрлан, Ерлан, Айгүл және Талғат тұр. Бәрі күліп түсіп қалған. Ерлан еріксіз жымиып жіберді. Осы күннен кейін көп замай бәрі өзгеріпті. Серік кенет суреттің артқы жағын аударды. Мұнда бірдеңе жазылыпты. Ерлан суретті қолына алды. Артында Күлзия әженің жазуы тұр екен. Отбасын бөтен емес, өзіміздің үнсіздігіміз бұзады. Ерлан ұзақ уақыт сол сөзге қарап қалды. Ол алғаш рет анасының нені меңзегенін түсінгендей болды. Кешке қарай ауыл адамдары тарай бастады. Жанар үнсіз чемоданын жинап жатты. Ерлан бөлмеге кірді. Не істеп жатырсың? Кетемін. Бұл үйде қалуға бетім жоқ. Ерлан үнсіз тұрды. Жанар көз жасын сүртті. Мені тоқтатпа. Мен саған да, анаңа да, Айгүлге де кешірілмейтін қиянат жасадым. Балаларды ғана жек көрме. Ерлан балалар жатқан бөлмеге көз тастады. Айнұр мен Данияр ештеңеден хабарсыз ұйықтап жатыр. Олардың еш кінәсі жоқ еді. Ерлан баяу ғана. Балалар осы үйде қалады. Ал біз? Екеумізге енді көп нәрсені қайта ойлану керек. Жанар үнсіз басын изеді. Дәл сол сәтте Талғаттың телефоны шырылдап қоя берді. Ол тұтқаны көтеріп тыңдап тұрды да, өңі күрт өзгерді. Не болды? Деді Айгүл. Талғат телефонды жайлап түсірді. Ауданнан хабарласты. Жанардың әкесі қайтыс болыпты. Үй ішін тағы да ауыр үнсіздік басты. Өткеннің барлық құпиясын өзімен бірге ала кеткен адам енді мәңгілікке үнсіз қалған еді. Жанардың әкесінің қайтыс болғаны туралы хабар үй ішін тағы да үнсіздікке батырды. Жанар орындыққа отыра кетті. Әкем? Даусы әрең шықты. Бірнеше минут бұрын ғана күйеуінен айырылып қала жаздағандай сезіндеді. Енді туған әкесінен де айырылды. Айгүл оған қарап тұрды. Кеше болса, оның көз жасына селт етпес еді. Бірақ бүгін қайғының алдында бәрі бірдей әлсіз екенін түсінді. Ертеңіне ауылдың жартысы Жанардың әкесін ақтық сапарға шығарып салуға жиналды. Ерлан да барды. Мұныны көрген жұрттан қалды. Сонша қиянат көрседе келді. Анасы дұрыс тәрбиелеген екен. Ерлан ешкімнің сөзіне жауап бермеді. Жаназа аяқталған соң, ауылдың үлкені Қосым ақсақал Ерланды оңаша шақырды. Балам, саған көрсететін бір дүнием бар. Ол үйіне кіріп, ескі темір сандықты ашты. Ішінен сарғайған қойын дәптер шығарды. Бұл Жанардың әкесінің күнделігі. Өлерінен 2 күн бұрын өзі әкеліп берді. Уақыты келгенде Ерланға табыстарсын деді. Ерланның жүрегі дүрсілдеп кетті. Неге маған? Кешірім сұрауға батылым жетпеді деді. Ерлан қойын дәптерді ашты. Алғашқы бетінде былай жазылыпты. Егер осы жазбаны оқып отырсаң, демек мен де өмірден өткен шығармын. Мен көп жыл үндемей өмір сүрдім. Сол үнсіздік бірнеше адамның тағдырын өзгертті. Ерлан әр сөзді асықпай оқып шықты. Нұрланмен сол күні расында жанжалдастым. Бірақ мен оны өлтірген жоқпын. Апатқа да қатысым жоқ. Алайда оның ашумен көлікке отырып кеткеніне өзімді кінәлі сезіндім. Сол үшін Күлзияның бетіне қарай алмадым. Ерлан ауыр күрсінді. Бұл сөздер әкесінің өлімін қайтармайды. Бірақ бір күдіктің бетін ашқандай болды. Күнделік жалғасыпты. Ең үлкен күнәм, қызымды дұрыс тәрбиелей алмадым. Ол өтірік айтқаттан да тоқтатпадым. Біреудің бақытына қол сұққанда үнсіз қалдым. Үнсіз қалған сайын оның қатесі үлкейе берді. Жанар сыртта тұр еді. Ол бұл сөздерді естіп, еңіреп жылап жіберді.
Кешке қарай Ерлан алладағы орындықта жалғыз отырды. Жанына Талғат келді. Не ойлап отырсың? Өмір туралы. Кейде адамның тағдырын бір өтірік өзгертеді екен. Талғат басын изеді. Ал кейде сол өтірікті уақытында тоқтатпаған үнсіздік өзгертеді. Екеуі ұзақ үнсіз отырды. Бір кезде Талғат: мен ертең ауылдан кетемін деді. Ерлан таңырқап қарады. Неге? 20 жыл бұрын кеткен жерме қайта ораламын деп келген жоқпын. Мен тек Күлзия апамен қоштасуға үлгергім келді. Енді миссиям бітті. Осы сөзде естіген Айгүл сыртқа шықты. Тағы да кетесің бе? Талғат оның көзіне тура қарады. Егер сен қалама десең, мен қаламын. Айгүл үнсіз қалды. 20 жыл бұрын үзілген сезімнің шоғы әлі толық сөнбегендей еді. Бірақ дәл сол сәтте Серік жүгіріп келді. Апа, үйге бір кісі келді. Сізде емес. Талғат ағайды іздеп тұр. Талғат орнынан тұрды. Қақпа алдында орта жастағы бейтаныс әйел тұр екен. Қасында шамамен 18-дердегі жігіт. Әйел Талғатты көрген бойда. Ақыр таптым сені. Ұлым сенімен сөйлескісі келеді. Талғаттың жүзі қуқыл тартып кетті. Ұлым? Айгүл де Ерлан да аң-таң болып қатып қалды. Талғаттың жүзіне қан жүгірмей қалды. Қақпа алдында тұрған әйел оған қадала қарап тұр. Қасында 18-19 шамасындағы жігіт. Ұзын бойлы, қара тірі. Жүзі Талғаттың жастық шағына айнымай тартыпты. Сен Камшатсың ба? Деді Талғат сыбырлап. Әйел басын изеді. Иә. Көп жылдан кейін кездестік. Талғат не айтарын білмеді. Ерлан мен Айгүл де үнсіз бақылап тұр. Камшат жанындағы жігітке қарады. Айдын? Бұл сенің әкең. Жігіттің көзі Талғаттан бір ел айырылмады. Бірақ жүзінде қуаныш жоқ. Тек жылдар бойы жиналған сұрақ бар. Сіз расымен менің әкемсіз бе? Талғаттың ерні дірілдеп кетті. Иә. Бірақ мен сенің өмірге келгеніңді де білмедім. Камшат ауыр күрсінді. Сен кеткен соң ғана жүкті екенімді білдім. Іздедім, бірақ ешкім қайда кеткенімді айта алмады. Кейін тұрмысқа шықпадым. Балама сен туралы өтірік айтқым келмеді. Айдын үнсіз тыңдап тұрды. Мен әр туған күнімде анамнан бір сұрақ қоятынмын. Әкем қандай адам деп. Ол үнемі жаман адам емес, тағдыр сендерді айырды дейтін. Талғат көз жасын жасыра алмады. 20 жылдан бері іздеп жүрген өткен өмірі дәл алдында тұр еді. Айгүл бәрін түсіне бастады. Сондықтан сен үйленбедің бе? Талғат басын изеді. Иә. Сен кеткен соң ешкімді сүйе алмадым. Өзімді жұмысқа көміп жібердім. Бірақ тағдырдың маған осындай сыйы барын білмеппін. Ол Айдынға жақындады. Балам? Айдын бірден құшақтай қойған жоқ. Жылдар бойы жиналған сағыныш бір сәтте еріп кетпейді. Бірақ ол әкесіне қолын созды. Талғат оның қолын қысты. Екеуінің де көзіне жас келді. Осы сәтте Ерланның телефоны шырылдады. Белгісіз нөмір. Тыңдап тұрмын? Телефонның ар жағынан ер адамның дауысы шықты. Сәлеметсіз бе? Мен нотариус Болат сөйлеп тұрмын. Күлзия апай маған бір құжат қалдырған еді. Жаназадан кейін ғана хабарласуымды тапсырған. Ерланның жүрегі тағы дүрсілдей жөнелді. Қандай құжат? Өсиет емес. Бейне жазба. Ол кісі бәрін камераға айтып кеткен. Ол жазбаны тек сіз бен Айгүл бірге көрулеріңіз керек. Ерлан үнсіз қалды. Қашан келейік? Ертең таңертең. Себебі сол бейне жазбадан кейін көптеген сұрақтарыңызға жауап аласыздар. Телефон тұтқасы қойылды. Кешке қарай бәрі тарады. Талғат ұлымен сөйлесіп отыр. Айгүл оларды сырттай бақылап тұр. Ерлан болса анасының бос бөлмесіне тағы бір кірді. Төсектің шетіне отырып, апа, тағы қандай сырың қалды, деп сыбырлады. Терезеден соққан самал үстелдегі ескі дәптердің бетін өзінен өзі ашып жіберді. Ерлан байқамай орнынан тұрып дәптерге жақындады. Ашылған бетте анасының қолымен жазылған жалғыз сөйлем тұр екен. Ең ауыр шындықты мен емес, Жанардың өзі айтуы керек.
Ерланның жүрегі су ете түсті. Ертеңгі күн тағы бір өмірді өзгертетінін ол әлі білмейтін. Таңертең Ерлан мен Айгүл ауданға барып, нотариус Болаттың кеңсесіне кірді. Болат үнсіз ғана үстел үстіне ноутбук қойды. Күлзия апай бұл жазбаны қайтыс боларынан 3 ай бұрын түсірген. Бір ғана өтініші болды. Балаларым екеуі бірге көрсін деді. Ерлан ауыр күрсініп экранға қарады. Бейне қосылды. Экраннан Күлзия әженің жүзі көрінді, әлсіреген. Бірақ көзі баяғыдай мейірімге толы. Ассалаумағалейкум балаларым. Ерлан еріксіз орнынан қозғалып кетті. Анасының даусын естігелі бірнеше күн ғана өтсе де, мәңгі сағынғандай болды. Күлзия әже сөзін жалғастырды. Егер осы жазбаны көріп отырсандар, демек мен жоқпын. Екеуіңе де айтарым біреу ғана. Бір-бірінен айырылмаңдар. Мен өмір бойы соны тіледім. Экран алдында отырған Айгүл көз жасын сүртіп атыр. Күлзия әже сәл үнсіз қалып: Ерлан, сенің ашуың тез. Айгүл, сенің жүрегің тым жұмсақ. Екеуің бір-бірінді толықтырып тұруларың керек еді. Бірақ араларыңа бөтен сөз кірді. Бейне осы жерге келгенде Ерлан басын төмен түсірді. Бірнеше секундтан кейін Күлзия әже тағы сөйледі. Мен Жанардың не істегенін білдім. Бірақ өз қолыммен ұлымның отбасын бұзғым келмеді. Сол үшін үндемедім. Бәлкім, қателескен шығармын. Болат та, Ерлан да, Айгүл де үнсіз отыр. Егер бір күні Жанар өз кінәсін өзі мойындаса, сонда ғана сендер шешім қабылдандар. Өйткені шын өкінген адамның тәубесін тек Алла ғана өлшейді. Бейне осы сөзбен аяқталды. Экран қараңғыланып қалды. Үйге қайтып келгенде Жанар есік алдында күтіп отыр екен. Ол Ерланға қарады. Сендер бәрін көрдіңдер ме? Иә. Онда мен де енді үндемеймін. Жанар бәрін үйге шақырды. Ерлан, Айгүл, Талғат, Мәриям апа, Сапар ата. Тіпті Айнұр мен Даниярды да көрші үйге жіберіп қойды. Үйдің іші тым-тырыс. Жанар орнынан тұрды. Мен осы уақытқа дейін көптеген өтірік айттым. Бірақ бүгін бірде-бір сөзімді жасырмаймын. Ерлан үнсіз тыңдап отыр. Мен Ерланға ғашық болдым. Бірақ оның отбасын ғана емес, оның өзін де жоғалтып алудан қорықтым. Сол қорқыныш мені адамшылықтан айырды. Айгүл басын төмен салды. Жанар сөзін жалғастырды. Талғатқа жалған хатты мен жаздым. Айгүлді жамандадым. Ерланға келген хаттарды жойдым. Телефондарын көрсетпедім. Күлзия апайдың соңғы шақыруын жеткізбедім. Ол еңіреп жылап жіберді. Бірақ бұл дастанда ауыр күнәм бар. Ерлан қабағын түйді. Тағы не? Жанар көзіне тура қарап айтты. Сол күні Айгүл сені іздеп келгенде, сен үйде болғансың. Ерлан селк ете қалды. Не? Сен ұйықтап жатқан жоқ едің. Мен саған дәрі араласқан шай бердім. Ұйықтап қалдың. Айгүлдің келгенін естімедің. Үй ішін меңіреу тыныштық басты. Ерлан орнынан атып тұрды. Не дедің? Иә, сен анаңа барамын деп қорықтым. Егер барып үлгерсең, бәрі ашылып қалады деп ойладым. Жанар тізерлеп отырып қалды. Менің ең үлкен күнәм осы. Ерланның қолдары дірілдеп кетті. Көз алдына анасының соңғы рет Ерланды бір көрсем деген сөзі елестеді. Сол сәтте ол үйден атып шығып кетті. Айгүл артынан жүгірмек болды, бірақ Мәриям апа қолынан ұстап тоқтатты. Қазір барма. Оның жүрегімен өзі ғана сөйлесу керек. Ерлан ауыл шетіндегі анасының бейітіне қарай жалғыз кетіп бара жатты. Кеш батуға жақын. Ерлан анасының қабірінің алдында үнсіз тұр. Жел баяу ғана бет сипайды. Бірақ оның жан дүниесіндегі дауыл басылар емес. Ол тізерлеп отырып топырақты алақанын алды. Апа, мен тағы да кешігіп қалдым. Кірі кезінде сөзіңді тыңдамадым. Енді бәрін түсіндім. Көзінен жас тоқтаусыз ағып жатты. Сен үнемі отбасыңды сақтағың келді. Ал мен өзімнің ренішімді ғана ойлаппын. Бірнеше минут үнсіз отырды.
Сосын қалтасынан анасының соңғы хатын шығарды. Кеудесіне қысты. Саған уәде беремін. Енді Айгүлді ешқашан жалғыз қалдырмаймын. Осы кезде арт жағынан аяқ дыбысы естілді. Ерлан бұрылып қарамады. Кім екенін сезді. Жанар. Ол баяу келіп қабірдің жанына тізерледі. Басын көтеруге батылы жетпеді. Күлзия апа, мені кешіріңіз. Даусы дірілдеп шықты. Сіз маған ешқашан ауыр сөз айтпадыңыз. Ал мен сіздің жүрегіңізді жараладым. Ол еңіреп жылады. Сіз ұлыңызды күттіңіз. Ал мен оған жол бермедім. Менің күнәмнің өтеуі жоқ. Ерлан үндемеді. Жанар орнынан тұрып қалтасынан неке жүзігін шығарды. Алақанына қойып Ерланға созды. Мынаны ал. Мен кетемін. Балаларымды ғана анда-санда көріп тұруыма рұқсат берсем болды. Ерлан жүзікке ұзақ қарады. Бұл жүзікке 20 жылға жуық өмір, қуаныш, өкініш, көз жасы сыйып тұрғандай. Сен қайда барасың? Білмеймін. Бірақ сенің өмірінде енді болғым келмейді. Мен бәрін өзім құрттым. Ерлан алғаш рет оның жүзіне мұқият қарады. Бұл баяғы тәкаппар Жанар емес еді. Алдында күнәсін толық мойындаған, өз-өзін кешіре алмай жүрген әйел тұр. Сол сәтте Күлзия әженің бейнежазбадағы сөзі есіне түсті. Шын өкінген адамның тәубесін тек Алла ғана өлшейді. Ерлан жүзікті алған жоқ. Жанар, мен бүгін сені кешірдім деп айта алмаймын. Жанар көзін жұмды. Осы жауапты күткен. Бірақ мен сені өмір бойы жек көріп өмір сүргім де келмейді. Уақыт керек. Жанар үнсіз басын изеді. Мен күтемін, қанша уақыт болса да. Бірнеше күннен кейін қаралы үйдің іші қайтадан тыныштала бастады. Талғат ауылдан кетпеді. Айдынмен арадағы жоғалған жылдарды қайта жалғауға кірісті. Айгүлде ұзақ жылдан кейін алғаш рет еркін тыныс алғандай болды. Ерлан күн сайын жұмыстан кейін анасының үйіне соғатын болды. Ескі үйді сатпады. Қайта жөндеп, сақтап қалуға шешім қабылдады. Өйткені бұл үйде анасының иісі, естелігі, мейірімі қалған еді. Бір күні кешке бәрі аулада шай ішіп отырғанда Серік күлімдеп: "Нағашы, әжем қазір бізге қарап қуанып отырған шығар, я?" Ерлан көк аспанға қарап жымиды. "Иә, қуанып отырған шығар." Сол сәтте бәрі үнсіз қалды. Бұл үнсіздік бұрынғыдай ауыр емес еді. Бұл сағымшқа араласқан тыныштық болатын. Күлзия әженің қырқына бүкіл ауыл жиналды. 40 күн бұрын қайғыдан егіліп тұрған осы үйдің ауласы бүгінде адамға толы. Бірақ бұл жолы адамдардың жүзінде бір ғана сезім бар еді. Тыныштық. 40 күн ішінде көп нәрсе өзгерді. Ең үлкен өзгеріс Ерлан мен Айгүлдің арасындағыда жылдар бойы тұрған мұз еріп кеткен болатын. Құран оқып болған соң ауыл адамдары тарай бастады. Сапар ата Ерланды шақырып алды. "Балам, анаңның арманы орындалды." "Қай арманы?" "Сендердің қайта табысқандарың." Ол өмірінің соңына дейін осын тіледі. Ерлан үнсіз басын изеді. Өкініштісі, соны өзі көре алмады. Бірақ Алла бәрін көріп тұр. Кешке қарай үйде тек жақындар ғана қалды. Айгүл дастарқанды жинап жүр. Талғат оған жақындады. "Айгүл?" Айгүл бұрылып қарады. "Я?" Талғат сәл жымиып: "20 жыл бұрын айта алмай кеткен бір сұрағым бар еді." Айгүлдің жүрегі дүрсілдеп кетті. "Қандай?" "Егер тағдыр бізге тағы бір мүмкіндік берсе, қалған өмірімізді бірге өткізуге келісер ме едің?" Айгүл көз жасын сүртті. Осы сұрақты ол талай жыл түсінде естіген. Бірақ шын өмірде естимін деп ешқашан ойламаған. Ол бір сәт Серікке қарады. Олы үндемей күлімсіреп тұр екен. "Апа, менің әкем жақсы адам болса болды." Талғат Серікке жақындап келді. "Егер рұқсат етсең, мен саған әке болуға тырысамын." Серік үндеместен келіп оны құшақтады. Айгүлдің көзінен тағы да жас ақты. Бұл жолы мұңнан емес, үміттен. Ал Ерлан аулада жалғыз отыр еді. Жанар жайлап жанына келді. "Сөйлесуге бола ма?"
Отыр. Жанар орындықтың шетіне отырды. Мен ауданға жұмысқа ауысуға өтініш бердім. Ерлан үнсіз тыңдап отыр. Балаларға жақын боламын. Бірақ сендердің өмірлеріне араласпаймын. Ерлан ұзақ үнсіз қалды. Сосын жай ғана: балаларға сен де, мен де керекпіз. Жанар көзін көтерді. Бірақ біз енді бұрынғыдай өмір сүре алмаймыз. Жанар басын изеді. Білемін. Мен ештеңе сұрамаймын. Тек балалар мені жек көріп өспесе болды. Оған жол бермеймін, деді Ерлан. Бұл кешірім емес еді. Бірақ өшпенділіктің аяқталғанын білдіретін алғашқы сөз болатын. Бір айдан кейін. Күлзия әженің үйі жаңарып шықты. Ескі қоршау ауыстырылды. Терезелері жаңартылды. Бірақ үйдің іші сол қалпы қалды. Кіреберістегі Күлзия әженің суреті ғана бәрін қарсы алып тұратын. Суреттің астына Ерлан өзі бір сөйлем жазып қойды. Анамыз бізге үй емес, бірлікті мұра етіп қалдырды. Күздің бір күні Ерлан, Айгүл, Талғат, Серік, Айнұр, Данияр бәрі бірге Күлзия әженің басына келді. Балалар гүл қойды. Ерлан қабірдің басында үнсіз тұрып: апа, бұл жолы ешқайсымыз кешіккен жоқпыз. Айгүл оның қолынан ұстады. Талғат Серіктің иығына қолын қойды. Айнұр мен Данияр гүлдерді түзеп жүр. Жоғарда көгілдір аспан. Төменде бір әулет, қайтадан бір шаңырақтың баласындай қатар тұр. Күлзия әже өмірден өтті. Бірақ оның соңғы арманы орындалды. Бөлінген отбасы қайта табысты. Жоғалған сенім қайта оралды. Ал өткеннің жарасы ұмытылмаса да, енді болашаққа кедергі болмайтын еді. Егер осы оқиғаны басынан аяғына дейін тыңдап шықсаңыз, пікірге міндетті түрде плюс белгісін қалдырыңыз. Сол арқылы соңына дейін бірге болғаныңызды білеміз. Тағы бір сұрақ. Сіз бұл оқиғаны қай қаладан тыңдап отырсыз? Және дәл қазір сіз жақта сағат неше болды? Пікірге жаза кетіңіз. Бәріміз бірге оқып шығайық. Оқиға сізге әсер еткен болса, бейнеге лайк басып, арнамызға жазылып, қоңыраушаны қосуды ұмытпаңыз. Алда сіздерді дәл осындай жүрекке жететін, өмірден алынған әсерлі хикаялар күтіп тұр. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.